Талғат Мұсабаев 2001 жылы 28 сәуірде ғарышқа үшінші рет сапар жасайды. 8 тәулікке созылған бұл миссияда тарихи. Ол халықаралық ғарыш станциясына барған бірінші экипаждың командирі болды. Сондай-ақ ғарышқа тұңғыш турист америкалық Денис Титоны алып барды. Эту задачу поручили опять мне. Я горжусь тем, что... Бұл жауапты тапсырманы да маған жүктеді. Мен қазаққа сенім артылғанын мақтан етемін. Басқа ғарышкерлер болды ғой, бірақ бізге тапсырды. Біз борт инженер Батурин екеуміз бүкіл әлем үшін ғарыш туризмінің дәуірін бастап бердік. Величайшую задачу. Открыли эру космического туризма для всего человечества. Впервые в истории человечества. Талғат Мұсабаевтың зор мақтанышпен айтатын және бір оқиғасы. Оны әрдай елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі шығарып салып күтіп алуы. 1994 жылы алғашқы ғарыш сапарынан оралғанда тұңғыш президент қонған жерінде қарсы алған. Ондай жағдай оған дейін тарихта болмаған екен. Талғат Мұсабаевтың да ғарыш сапарларынан оралғанда қонған жері Торғай топырағы. Жалпы ғарышкерлердің көбі бұл өлкені өзінің екінші туған жері санайды. Конечно, все наши успехи в пилотируемой космонавтике невозможны без... Біздің ғарыш саласындағы жетістіктеріміздің барлығында Қазақстан Республикасының тікелей қатысы бар. Бұл Кеңес одағы кезінде болған, қазірде жалғасуда. Байқоңыр ғарышқа аттанатын алаң болса, ал Қарағанды, Жезқазған, Қостанай, Арқалық сынды қалалар біздің ғарыштан оралатын жерлеріміз. Қазақстан жері мен қазақстандықтар бізді әрқашан қарсы алады және ұлттық сыйлықтарын тарту етеді. Біз мұны жоғары бағалаймыз. Радость по возвращению космонавтов из космоса дарят нам национальные подарки, которыми мы уже очень дорожим.